4-ші тамызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, бүгінгі күні нені қолға алсаңыз да, сәттіліктерге қол жеткізуге мүмкіндігіңіз зор. Сәттілікті қолдан жіберіп алмаңыз. Бұндай сәттіліктер күнде туа бермейді. Бірақ та әрекет еткенде барынша қырағы, мұқият болуға кеңес береміз. Әрине, жұлдыздардың қолдауы мықты болады. Алайда соған сеніп босаңсуға да болмайды. Кешкі уақытта көңіл көтеруге де күшіңіз қалады. Мүмкіндік болса, көңіл көтергеніңіз дұрыс. 4-бақ. Сіз сияқты жағдайларды жобалай алатын жандар азды кем. Өзіңізбен айналысатын уақыт келген сияқты. Өз әрекеттеріңізді сараптаңыз. Жоспарланған шаруаларыңыздың орындалғанына көз жеткізіңіз. Күшіңіздің неге жететінін дәлелдеуіңіз керек. 2-сер, бүгінгі күні айналаңыздағыларға кеңес беріп, ақылыңызды айта аласыз. Көп деген егіздер барынша ашық болып, алдына келген адамдарға қолынан келгенше көмек береді. Бұл күні көмек берген адамдар алдағы уақытта сізге де көмектесетінін ұмытпаңыз. Шаян, бүгінгі күні жоғары жаққа, яғни басшылыққа шағымдануыңыз мүмкін. Алайда сіздің шағымдарыңыз лайықты деңгейде қаралмай, сізге жоғары жақтың талаптарына көнуге тура келуі мүмкін. Алайда сіз даудамаймен бойыңыздағы қырсықтықтан құтыла білсеңіз, бұл жағдайлардың өзінен де пайда шығара аласыз. 3-арыстан, жұлдыздар сізге үнемі осындай ақылды жан болып қалуға кеңес береді. Яғни, өзгелердің ақымақтықтарына ілеспей, өз ойыңызбен жүріп әрекет ете біліңіз. Тек өз күшіңізге ғана сеніңіз. Бірақ та сіз жалғыз емессіз. Қажет болса, жақындарыңыз бен достарыңыздың қашанда қасыңыздан табылатынын ұмытпаңыз. 5-кеш, тек еркін және өз-өзімен бола білетін адам ғана бұл өмірден ләззат ала біледі. Қазіргі уақытта сізге толығымен тынығып, демалу керек. Сіз тым көп жұмыс істеп қойдыңыз. Енді қалаған тәттіңізді жеп, ұнайтын киноңызды көріп, өзіңізге демалыс жариялағаныңыз жөн. 6-таразы, мүмкіндіктер дер кезінде келеді. Қазіргі уақытта сізге шешімді әрекет ету керек. Сіз өміріңізге үлкен өзгерістер енгізудің алдында тұрсыз. Сеніңіз, қазіргі уақыт артқа шегінетін уақыт емес. Күшіңізді жинап, алға әрекет ете біліңіз. Жұлдыздар сізге сенім артады. Сенім артпаса, осындай мүмкіндіктерді сізге бермес еді. 7-шаян, бүгінгі күні өзге адамдардың кеңестерінен сақ болуға кеңес береміз. Бәлкім олар сізге шын мәнінде көмектескісі келетін болар. Бірақ та нәтижесінде олардың берген кеңестерімен әрекет ететін болсаңыз ұтылып қаласыз. Есіңізге түсіріп көріңіз. Өзгелердің дегенімен әрекет еткеніңізде қандай сәтсіздіктерге ұшырадыңыз. Жұлдыздар бүгінгі күні тек өзіңізге ғана сеніп, барлық шешімді өзіңіз қабылдауға кеңес береді. Әйтпесе проблемаларыңыз шешімін таппайды. 8-мерген, ешкімге дес бермеу керек деген сөздер сіздің ұраныңызда естіледі. Алайда бүгінгі күні бұл сөздің артынан ерудің сәті түсе бермеуі мүмкін. Егер әрекеттеріңіз ойланбай, жоспарланбай жасалған болса, жеңіліске ұшырауыңыз мүмкін. Алдыңызда екі таңдау болады. Бірі жеңілу, екіншісі көндігу. 9-кі, сіз үнемі барлық жерде басты назарда болуға үйренгенсіз. Басты назарда болу тек өзіңізге ғана тән деп санайсыз. Алайда бүгінгі күні олай болмайтын сияқты. Сіздің орныңызды тартып алғысы келетін тағы да бір белсенді адам пайда болады. Бұл дегеніміз өзіңізді көрсетіп, басты орын кімдік екенін дәлелдеу дегенді білдірмек. 10-ғыш, асығыстық сіздің бүгінгі күндегі дұшпаныңыз болмақ. Егер шаруаларыңыз сізді жалықтырса, оны аяқтауға асықпағаныңыз жөн. Қазіргі уақытта барлық нәрсені жіті тексеріп барып жасамасаңыз, кейін сол шаруаларға қайта оралып, қателіктеріңізді қайта түзетіп отырасыз. Айналаңыздағы адамдарға салқынқандылық танытпауға кеңес береміз. Күннің соңына дейін барлығына жұмсақтық танытып, түсіністік білдіре біліңіз. Балықтар, не істесеңіз де жақсылап ойланып барып жасаңыз. Өзгенің жолын кесуге тырыспағаныңыз жөн.
бүгінгі күні ойланбай әрекеттер жасап, қалауыңыздың жетегінде кетіп қалсаңыз, алдағы күндері барлық әрекеттеріңіз үшін жауап беру керек болатынын ұмытпаңыз. Сол себепті жақсылап ойлануға кеңес береміз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.